Бірінші сынып оқушыларының ата-аналарына психологиялық көмек. Кеше еліміздегі барлық орта мектептерде осындай атаумен конференция өтті. Ауқымды шара Білім және ғылым министрлігінің жанындағы отбасылық тәрбие институты мен Нұр Отан партиясының бастауымен ұйымдастырылды. Өскемен қаласында мұндай жиналыстар 11 мектепте өткізілді. Конференция басында арнайы дайындалған психологтар ата-аналарға балаларды қалай тәрбиелеу керектігін, баламен қалайша дұрыс байланыс құру керектігін және жаңа ортаға бейімделуде қалайша қолдау көрсету туралы айтып берді. Биыл мектеп табалдырығын аттаған бүлдіршіндердің ата-аналары түрлі сұрақтарын жолдап, мамандардан мазмұнды жауап алды. Мектеп жаңа орын, жаңа коллектив, жаңа ұстаздың алдын көреді, мектептің тақтасын көреді, класс сабақтарды көреді деген сияқты. Бір жаңа бір кезең өмірінің, отбасындағы өмір бір бөлек, енді мектептегі класты көру, тақтаны көру, ұстазды көру, ол бір бөлек әңгіме. Сондықтан осыларды сабақтастыру.